Құрлықтық хоккей лигасы аясында астаналық Барыс сөз айдында Нижнекамск қаласының Нефтехимик хоккей командасын қабылдап 5-1 есебімен жеңіске жетті. Тартысты ойында жерлестеріміз есепті 5-ші минутта ашты. Голдың авторы Константин Романов. Арада 2 минут өткенде қонақтар Егор Милозауровтың көмегімен есепті теңестірді. Қарсыластар бұл шайбадан кейін гол соғылмады. Барыс сапындағы Михаил Паншин, Дастин Бойт, Роман Савченко және Константин Романовтар өз есептеріне бір ұпайдан жазып, табудағы көрсеткішті 5-1 жеткізді. Жерлестеріміздің келесі қарсыласы Уфаның Салават Юлаев командасы.